Күн жарқырап тұр. Асқар деген бала шалғында жатыр. Ол қолына доп ұстап ойнауға ерініп отыр. Ох! Допты тепкім келеді, бірақ орнымнан тұруға ерінемін. Бұл не? Қандай әдемі қала. Бірақ неге кейбір жерлері бос? Асқарым, не ойланып отырсың? Ата, анау алыстағы қала неге бітпей қалған? Ол өте әдемі ғой, бірақ бір жері бос қалған сияқты. Ол қала әлі толық салынбаған балам. Себебі оны салатын әрбір адам-ақ бір кірпіш сияқты. Еген әркім өз орнына кірпішін қаласа, қала да әдемі болып бітеді. Кірпіш пе? Мен де кірпішпін бе? Әрине. Абай атамыз айтқандай, сен де бір кірпіш дүниеге тетігін тапта, бар қалан. Яғни, әркімнің өз орны, өз міндеті бар. Ерінбей еңбек етсең, білім алсаң, сен де сол үлкен қаланың берік кірпіші боласың. Асқар ойланып қалады. Оның көз алдына қаланың кірпіштері келеді. Мен де қала салғым келеді. Мен де биік кірпіш болғым келеді. Ол үшін не істеу керек? Оқу керек, еңбек ету керек. Ерінбеу керек. Ал сен ше, кішкентай дос, сен бүгін қандай жақсы іс істедің? Есіңде болсын, сен де бұл әлем үшін өте маңыздысың.